мемлекеттік органдарды басып алу, қару-жарақты емдену секілді бүлікшіл іс-қимылдар барлық аймақтарда жоспарлы жүргізілді. Оның бәрін бір мезетте іске асыру оңай шаруа емес. Нақты бір жоспар болған. Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Ерлан Қарин республикалық телеарнаға берген сұхбатында осылай деді. Бір күнде бірнеше қалада бүлік шығарып, маңызды мемлекеттік мекемелерді басып алу, топ болып топтасып қарулы шабуыл жасау жоспарлы әрекеттің белгісі. Алқымнан алып араңдатқан терроршылардың іс-қимылын жаппай тәртіпсіздік деп атай салу тым жеңіл айып, олар мемлекеттің тұтастығын бұзбақ болды. Бір уақытта бірнеше жақсы қаруланған топтар жоспарлы түрде әкімшілік ғимараттарына, полиция департаменттерінің ғимараттарына, ұлттық қауіпсіздік комитетінің департаментінің ғимараттарына шабуылдар ұйымдастырды. Қазақстанға қарсы халықаралық терроризм акциясы жасалды. Яғни біздің елге, біздің мемлекетке, біздің азаматтарға террористік шабуылдар ұйымдастырылды. Лаңкестік топтардың әр қадамынан, әр әрекетінен бір нақты жоспар болған анық аңғаруға болады. Елдегі жағдайды тұрақсыздандыру бойынша мақсатты әрекеттер жасалды дейді мемлекеттік хатшы. Бұл жердегі мақсат әсіресе құқық қорғау органдарының ғимараттарына шабуыл жасау деген оның мақсаты не? Қару-жараққа ие болу. Қару-жараққа ие болып отырып, басқа да жаңағы шабуылдарды ұйымдастыру, басқа да жаңа объектілерге шабуылды ұйымдастыру. Бұндай шабуылдарды шеруге қатысушылар жасамайды. Тек Алматының өзін лаңкестерден қорғау үшін құқық қорғау органдарының қанша сарбазы жұмылдырылды. Оның нешеуі жазықсыз қаза тапты. Ғимараттар қирап, көлік өртеніп, қарапайым халықтың мазасы кетті. Сондықтан оқиғаға нақты баға берілу керек, маңызы түсіндірілуі керек. Бірлік, ынтымақ. Тек мемлекет пен қоғам бірін-бірін қолдай отырып, азаматтар мемлекет тарапынан жасап жатқан қадамдарын айналасына топтаса ғана отырып, содырларға бұл қауіп-қатерге тиімді тойтарыс бере алады. Біз бірігуіміз керек. Қаралы қаңтардағы қайғылы оқиға қабырғамызды қайыстырғанмен елді қорғауға бағытталған шаралар арқасында біз мемлекеттігімізді, егемендігімізді аман сақтап қалалдық деп қорытындылады мемлекеттік хатшы. Амангелді Сейітхан, Жұрағат Маман, Қазақстан ұлттық телеарнасы.